сіздермен оқушылар сәлеметсіздер. Бүгінгі сабағымызға сәттілік. Барлықтарыңызға жақсы баға тілеймін. Орындарыңызға отыра беріңіздер. Балалар, бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын бір-бірімізді халімізді біліп алайық. Ендеше экранға назар аударайық. Бүгінгі үлгі қалай? Осылай. Аласың ба? Осылай. Бересің бе? Осылай. Ойын қалай? Осылай. Ұрысқандар ше? Осылай. Жақсы отырыңыздар. Ендеше балалар, сабағымызды бастамас бұрын өткенімізді қайталап алайық. Яғни өткен сабақтарда біз не өттік, соны есімізге түсірейік. Қазір сіздерге орал қосымшасына бірнеше сұрақтар беретін болады. Дайынсыздар ма? Иә. Yeah. Қазір бұл жерден сіздерге сұрақ қойылады, сол сұраққа жауап беретін боласыздар. Зат есімінің сұрақтары қандай? Тыңдасам, кітабында жұмбақ бақал өлең, басқа да
жақсы сөздер көп екен. Оқы үйренсем, мен де сонда оқыр едім деп ойға қалдым. Үйге қайтып келдім, оқуға барамын дедім. Әкем мен апам бұл ойымды ұнатты. Ертеңіне әкем мені оқуға апарады. Ал неше респектор шықтыр сыныптарда? Бірінші, біз тыңдаған мәтін бойынша бір бірімізге сұрақ қоямыз және жауап береміз. Екінші, мәтін бөліктерінің тақырыбын анықтап, оларға не қояды дейді? А қояды дейді. Сұрақтардың жауабын жазады. Сіздерге сұрақ беріпті. Ал енді балалар, біз жаңа мәтінді тыңдадық па? Иә. Ендеше бір бірімізге мәтін бойынша сұрақ қойып және оған жауап берейік. Ал бірінші топ құрша сұрақ қояды. Аха, Рамазан. Мәтіннің авторы кім? Иә, өте жақсы. Сіздерге аха, Нұрхан. Ахмет Байтұрсын. Байтұрсын ұлы, иә. Ахмет Байтұрсын ол кім? Ұстаз. Ұстаз. Ағартушы. Өте жақсы. Өте жақсы. Әліппенің авторы екен, жарайсыздар. Үшінші топ. Енді сіздер үшінші топқа сұрақ қойыңыздар. Осы мәтін бойынша кім сұрақ қояды? Нәтес? Мәтін неше бөліктен тұрады? Аха, өте жақсы. Ал кім жауап береді? Иә? Кім жауап береді? Аха, сіздер айта аласыз. Мәтін үш бөліктен тұрады. Қандай бөліктер? Мәтіннің басы, ортасы және соңы аяғы бар. Жақсы отырамыз. Ал сіздер бірінші топқа сұрақ қойыңыздар. Кім сұрақ қояды? Иә, Нұрсан. Ахмет Байтұрсынұлы кімге қызығып оқуға барды? Жақсы. Ал кім жауап береді? Кім? Аха, Аша апа. Құдасына қызығып, оның білім алуына қатты қызығып, ол да не істеді? Оқуға барды. Өте жақсы. Яғни үш топта бір бірімізге сұрақ қойып жауап бердік па? Иә. Бірінші бөлікті табайықшы, мәтіннің барлығын нұсқаңыздаршы. Алмасалайын.
бір зат кесе болған олардың таба алмады. Таба алмады. Неше балғайыз? Бір балғайыз. Оған құрамыз. Кеттер бойынша жүргізді. Аха. Құрамды да құрамды. Иә. Қалдай алды ма? Иә. Алды. Аха. Иә. Түбірі зат кесе болған кесе тапты ма? Атты неше балғайыз? Екі бал. Екі бал. Құрамды. Бірінші бағанда бар кісіні қарайшы бала, түбірі бар. Барды жұнаққа жалғау ма? Жалғау. Екінші көрді түбірі көрді жалғау. Екінші сөз ойлады түбірі ойлады. Ой. Ой. Сұрақ? Не. Не. Қайсысында бар? Дәті. Ойлады. Оған жұнаққа жалғау арқылы не болды? Етсіз болды. Сонда бізде қай баған бірінші ма, екінші ма? Екінші. Екінші бала. Жақсы. Балалар, сіздерге жеке жұмыс ойлантап әдісі арқылы 15-ші жаттығу ағаш бұтақтарындағы етістіктерді теріп жазасыздар. Ағаш бұтақтарын көрдік па? Иә. Аха, ал енді кірсек, осы бұтақтардан етістіктер теріп, тез-тез жазып ала қояйық. Сіздерге берген 15-ші жаттығу ойлантап жеке жұмысты аяқтадық па? Иә. Болды. Енді маған мына топтан оқиды Рамазан. Қалай жазсың? Оқып бере алшы Рамазан жастына. Қандай жетістіктер таптың сен? Ал қарап отырайық. Неге, қазге, басқа, тапта, жырла, болды. Жұмыс арқылы жарайсың. Келесі, екінші топта маған оқиды Сымбат. Бізге атқала, қапта, сұрға, баста, қаптуда. Жарайсың, тамаша. Сымбат та барлық тауыпты дұрыс па, балалар? Иә. Үшінші топта маған оқиды Айкөркем. Қасында? Аха, оқиды. Жұмысты толық орындауға болады. Өте жақсы.